Ауыр атлетикадан жасөспірімдер арасында болған әлем кубогінде қызылордалық зілтемірші Рахат Бекболат әлемдік рекордты жаңартты. 102 келі салмақтағы жерлесіміз осылайша 3-ші мәрте рекорд орнатып, ел абыройын асқақтатты. Ол қос сайыс нәтижесінде 319 келіні бағындырған. Онлайн бәсеке Перудың Лима қаласында ұйымдастырылды. Міне осы сайыста Рахат Бекболатпен қатар сыр спортшысы Айсамал Сансызбай да чемпион атанды. Ол 87 келі салмақ дәрежесінде бақ сынаған болатын. Жалпы жаһандық жарысқа 61 елдің 399 спортшысы қатысты. Қос спортшыны бүгін таңертең жанкүйерлері зор қошеметпен теміржол вокзалынан күтіп алды. Бұрынғыдай көтердім. Бұрынғы мен қандай көтердім, сондай көтердім. Қасына көре алмайсың, кім жарысатқан, кім жарыспайтын. Кім соперник екен, кім көтеретін білмейсің, разминкеден. И чисто алпахот все уйдем, самое несистемное лесное, да, и алпахот все сугзана вот этим лесным. Февраль да кубок вот Казахстана, там даже мир Азия в горе. Сейчас у тебя Казахта там мешает, да. Хорошо стали барла мухта, усала месяц хайста. Мен часто жизжет рывок, жизжет читал, что все принимал. Алда распара я нахуй хаса бадан кинди жарстан за улькин жарстан за солардан чемпион был олимпиада чемпион был лар был. Он лар не жарст, кандин жарстан за ерекше енді ондай. Қасында қарсыластарым жоқ, кандин жарстан шықпаннан кейін біраз ерекшелік бар екен. Спорт әлемінен және бір ақпар. 24-29 қараша аралығында тайбокстан Қазақстан біріншілігінде жерлестеріміз жеңіс тұғырынан көрінді. Шымкент қаласындағы додада 1-9 спортшымыз жүлдегер атанды. 2 алтын, 3 күміс, 4 қола медаль қанжығалады. Барлық спортшылар нөмірі 1-ші облыстық олимпиадалық резервтің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер мектебінде тәлім алады. Жаттықтырушысы Батырхан Байгөжеков.